Естеріңізге сала кетейік, 3 қаңтарда Егемен Қазақстан Республикалық газетінде Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың сұхбаты жарияланған болатын. Мұнда мемлекет басшысы қоғамда кездесетін саяси экономикалық сұрақтардың барлығына жауап берді. Осы мақала арқылы халық соңғы 3 жылда елде қандай саяси оқиғалар болғанын, алда елдің өсіп-өркендеуі үшін нақты қандай қадамдар жасалатындығын білді дейді. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Мұқаш Ескендіров. Бұл сұхбатта негізінен жаңағы барлық көптеген қазақстандықтардың көкейінде жүрген сұрақтар барлығы, мен ойымша өте орынды сұрақтар болды деп ойлаймын. Бұның барлығы мынау қаңтар оқиғасынан кейін 2022 жылдан бастап бүгінге дейінгі, мен ойымша соңғы 2 жылда көптеген өзгерістер елімізде жүргізілді. Тапсырма берген үкіметке мына 15 үлкен жобаны мемлекетте дайындап, бұл жаңағы экономикамызды күрт алға жылжытуға, алға жаңағы біздің экономикамыздың көрсеткіштерін екесе ұлғайтуға. Өзі айтты ғой, 29 жылы мына ішкі жалпы өнімді 450 миллиард ақш долларына жеткізу. Бұл енді үлкен амбициозды жоба деп ойлаймын.